Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Өз-өзіне қол жұмсаған Қатардағы жауынгер Әлібей Сапаның әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Бейне жазбаны бүгінде әскери тергеу басқармасының қызметкерлері зерттеп жатыр. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов дәстүрлі халыққа есеп беру кездесуін өткізді. Аймақ басшысы баяндамасын әлеуметтік саладағы жетістіктермен бастады. Теміртаулық кәсіпкер жылудан заңсыз ағытылғанын сотта дәлелдеп шықты. Жеке сектор тұрғындары өзара жанжалдан кейін шағын дәмхана мен дүкенге баратын жылу құбырын кесіп тастаған болатын. Өз-өзіне қол жұмсаған Қатардағы жауынгер Әлібей Сапаның әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалған. Бұл туралы әскерилер 6505 әскери бөлімде ұйымдастырылған брифингте мәлімдеді. Бейне жазбаны бүгінде әскери тергеу басқармасының қызметкерлері зерттеп жатыр. Главное командование Национальной гвардии, Военный совет Республики Казахстан. Выражаем искренние соболезнования родным и близким в связи с невосполнимой утратой рядового Сапа Әлібей. И высказываем слова поддержки и сочувствия родным и близким. Орталық өңірлік қолбасшылығында ұйымдастырылған брифинг марқұмның отбасына көңіл айтудан басталды. Долинка кентіндегі 6505 әскери бөлімінде болған қайғылы оқиғаға байланысты өз-өзіне қол жұмсауға итермелеу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қызметтік тергеу ұлттық ұлан бас қолбасшысының жіті бақылауында. Ал марқұм Әлібей Сапаның мәйіті бүгін туған жері Алматы облысына жеткізілді. Жиында жауынгер өмірінің соңғы минуттарын қарауыл бекетінде орналасқан бейне бақылау камерасы түсіріп алғандығы да айтылды. Бейнеде көрініп тұр. Ол өзі автомат өзі алады, өзі еркімен. Вот. Оқты мәселе автомат ішіне кіргізеді, өз-өзін атады. Оны көрініп тұр. Қасында мен қайтадан айтамын. Ешкім болған жоқ, оған жалғызданып тұрды. Бекетке ешкім көтере алмайды. Қарауылдың бастығы оның орынбасары болды. Ал осыдан 5 ай бұрын ғана дәл осы әскери бөлімде келісімшарт бойынша жұмыс жасаған сарбаз өз-өзін мылтықпен атып мерт болған еді. Оған мұндай қадамға баруына құмар ойындар үшін әрі көлемдегі қарыздар себеп болған. Ал үздік сарбаздардың бірі саналған Қатардағы жауынгер Әлібейдің неліктен өмірден осылайша ерте қоштасқанын тергеу амалдары анықтайтын болады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасының үкіметі толығымен отставкаға кетті. Елбасы ақпанның 21 күні мәлімдеме жасап, үкіметті отставкаға жіберу жөніндегі жарлыққа қол қойды. Президент үкіметінің осы құрамы мардымды жұмыс жүргізе алмағанын сынға алған болатын. Елімізде кейінгі кезде халықтың наразылығынан туындаған шулы мәселелер көбейіп кетті. Әлеуметтік экономикалық жағдай төмендеді. Осындай мәселелердің себебінен президент еліміздің премьер-министрі болған Бақытжан Сағынтаев бастаған үкіметтің орнынан кету жөнінде ұсыныс айтқан болатын. Ал бұрынғы премьер-министрдің орынбасары болған Асқар Маминге премьер-министрдің міндеттерін уақытша атқару жүктеді. Сондай-ақ үкімет мүшелері жаңа құрам бекітілгенге дейін өз қызметтерін жалғастыра бермек. Как президент и гарант Конституции, учитывая интересы нашего народа, принимаю следующее решение. Считаю, что правительство должно уйти в отставку. Новое руководство правительства должно выработать действенные шаги по повышению уровня жизни, стимулированию экономики, реализации стратегических задач. Бақытжан Сағынтаев Қазақстан Республикасы премьер-министрі болып 2016 жылы тағайындалған, ал Асқар Мамин сол жылы премьер-министрдің бірінші орынбасары болып бекіген. Маминнің мамандығы инженер-құрылысшы, экономист. Бұған дейін де жоғары лауазымды қызметтер атқарды. Сағынтаев қызметтен кету жөнінде өзі баяндап, елбасыға сенім артқан үшін алғыс айтты. Бүгін үкімет отставкаға кетті. Тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің негізін қалап, бүгінгі биіктерге жеткізген елбасы халқының өсіп-өркендеуін әрқашан ең басты қағида ретінде ұстанып, әрбір шешімін мемлекет пен халықтың мүддесі тұрғысынан қабылдап келеді. Өткен 2,5 жыл бойы үкімет тізгінін тапсырып, жоғары сенім білдірген үшін елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа шынайы алғысымды білдіремін. Сонымен қатар Нұрсұлтан Әбішұлы келесі аптада өтетін Нұр Отан партиясының съезінде халықтың тұрмыс ахуалын көтеру мақсатында әлеуметтік бағдарламалар қабылданатынын да мәлімдеді. Жаңа үкімет осы бағдарлама аясында жұмыс атқаруы тиіс. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы.
Ал Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов дәстүрлі халыққа есеп беру кездесуін өткізді. Аймақ басшысы баяндамасын әлеуметтік саладағы жетістіктермен бастады. Атап айтқанда, ағымдағы жылы облыс бойынша 1052 пәтер пайдалануға беріліп, 1500 студентке арналған 4 жатақхана салынады. Алдағы уақытта басқа да бірқатар әлеуметтік нысандар мен жаңа ғимараттар бой көтереді деп жоспарлануда. Облыс орталығының бас мәдени ғимаратында жан-жақтан келген қарашадан ине шаншар жер жоқ. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де бес қаруын сайлап аймағымыздың маңызды шараларының бірін хабарлауға әзір. Себебі санаулы минуттардан кейін Қарағанды өңірінің басшысы Ерлан Қошановтың дәстүрлі халық алдында беретін есебі басталғалы тұр. Жылына бір рет болатын ауқымды жиында аймақтың басты мәселелерін көтеріп, жыл қорытындысы шығарылды. Облысымызда 1,5 миллионға жуық адамдар. Бұл 1,5 миллион тағы деген сөз. Әрине, тұрғындарымыздың әрқайсысының мұң мұқтажы мен талап тілектері бізді толғандырады. Дегенмен миллионның көңілін бір арнаға ауыстыр. Мыңның тілегін бір жерге шығару ол қолма қол атқарып тастайтын оңай шаруа емес. Оны біз де сіздер де жақсы түсінесіздер. Бұл ең алдымен бізге жергілікті билік өкілдеріне үлкен жауапкершілік жүктейді. Осы мәселені шешу жолында тұрақты және жүйелі жұмыстар жүргізуіміз қажет. Өткен жыл облыс үшін жемісті болды деп сөзін бастаған аймақ басшысының есебі бұл жолы өзгеше болды. Жаңа жетістіктермен толыққан жыл қорытындысында Ерлан Жақанұлы ең әуелі әлеуметтік маңызды тақырыптарға ден қойды. Олардың қатарында жалақының көтерілуі, жұмыссыз азаматтардың тұрақты еңбекпен қамтылуы, тарифтердің төмендетілуі, бағаның тұрақты болуы сынды негізгі мәселелер бар. 220 000 работников получают зарплату. Өткен жылмен салыстырғанда 220 мың адамның жалақысы 14%-ға өскен. Бүгінгі таңда орташа еңбекақы бойынша 11,8%-ға артып, 164 мың теңгені құрады. Бірінші қаңтардан бастап жалақы көрсеткіші төмен. 80 мың адам айлық табысы 9%-ға өсті. Ал жұмыссыздық деңгейі 4,5%-ға азайған. Алдағы жылы 40 мыңнан аса адамды жұмыспен қамтуды жоспарлап отырмыз. Қарапайым халық пен билік өкілдерінің басын қосқан жиында алдағы жылдың негізгі жоспарлары да айтылды. Осы жылы облысымыздың бірқатар өңірін газбен жасақтау жобасы жүзеге аспақ. Нақтырақ айтсақ, 1,1 миллион адамды, яғни 68 мың үйі бар, 114 елді мекенді көгілдір отынмен қамтамасыз ету көзделіп отыр. Бұқараның көкейінде жүрген өзге де мәселелерлегі шешілу уақытын күтуде. Аталмыш процесті жеделдету мақсатында әкімшілік қызметкерлері ғимараттың екінші қабатында қосымша жұмыстар атқарып жатыр. Мұнда тұрғындардың өтініштері мен шағымдарын қабылдауда. Бүгінгі күнге сол ашық күнде қабылдаған халық саны 400-ден астам болды. Оның ішінде қаралған мәселелердің көпшілігі ол коммуналдық шаруашылыққа байланысты мәселелер болып отыр. Одан кейін әлеуметтік мәселе өте көпшілігі болды. Соның ішіндегі мәселелер тағы да айтар кетер, ол енді денсаулық саласына және білім саласына байланысты. Енді жаңағы 400 өтініш келіп түсті деп айтып отырмыз. Соның ішінде 80-85 өтініш сол күнде осы бүгінге өз шешімін тапты деп отырмыз. 2018 жылы Қарағанды облысының барлық базалық салаларында оң өзгерістер байқалған. Мәселен, ауыл шаруашылығы саласы 6,2%-ға, құрылыс 19,8%-ға, саудада 7,9%-ға, көлік саласында 9,5%-ға артқан өсім көрсеткіштері байқалады. Ал өнеркәсіп саласы ауыз толтырып айтарлықтай өсім көрсетпеген, небәрі 0,2%. Облыс әкімінің есеп беру кездесу жайындағы сюжеттерді Жаңалықтар қызметінің алдағы сандарынан да көре аласыздар. Аягөз Тұрсынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртаулық кәсіпкер жылудан заңсыз ағытылғанын сотта дәлелдеп шықты. Жеке сектор тұрғындары өзара жанжалдан кейін шағын дәмхана мен дүкенге баратын жылу құбырын кесіп тастаған болатын. Кәсіпкерлердің құқын қорғау жөніндегі кеңесте аталған мәселеге қатысты қорытынды жасалды. Теміртаудың жеке сектор аймағының тұрғындары кәсіпкердің ғимаратына келетін жылуды өткен жылдың қыркүйек айында ағытып тастады. Жергілікті халықтың сөзінше, бизнесмен жылу желісін жөндеу және күту жұмыстарына ақша төлемей келген. Дегенмен көпшіліктің сөзі жалған екендігін айтқан екінші тарап, құқық қорғау органдарына арыз жазады. Істің мән-жайы анықталғанша 4 ай бойы арызданушының кәсібі тоқтап тұрғандықтан белшеден шығынға батып отыр.
Но в данном случае, когда нету тепло, когда я вынужден буду... Жылу жоқ болғандықтан кәсібім тоқтады. Жеті адам жұмыссыз қалды. Құбырды кесіп тастағаннан болып отыр бәрі. Мен күзден бастап шығынға ұшырап отырмын. Істі қараған құқық қорғаушылар тұрғындардың тарапынан қылмыстық әрекет байқамады. Алайда жылу құбырларына барлық тұрғындар ортақ қожайын болғандықтан өз бетінше желіден ажырату заңсыз деп танылды. Осылайша 4 айға жалғасқан сот процесі жеке кәсіпкердің пайдасына шешілді. Сот тұрғындар арызданушыны заңсыз жылу жүйесінен ағытып тастағаны туралы үкім шығарды. Енді кәсіпкер материалдық және моральдық шығын өндіріп алу үшін қайта арыз дайындап жатыр. Келтірілген залал көлемі әзірге белгісіз. Дегенмен баспаналарымыз суық деген жергілікті халық өз ойларынан қайтар емес. Барлық жылу дүкенмен дәмханаға кетіп жатқандығына сенімді. Әзірге сот шешімі заңды күшіне енген жоқ. Сол себепті де қарсы тараптың апелляциялық шағым түсіруге құқықтары бар. Алмас Мұсабеков, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті қоғамдық бірлестік өкілдері мен бұқаралық ақпарат құралдары алдында 2018 жылды қорытындылап атқарған жұмыстары бойынша есеп берді. Еркін форматта өткен жиын барысында жұмыссыз жастардың сонымен қатар шағын және орта бизнес өкілдерінің өзекті мәселелері талқыға салынды. Тогда мы сказали, тогда обновляйте вот это все. Оно даже не так, раз полгода повесили, 300 человек требуется, оно стоит, а уже люди приняты. Қазіргі таңда қолдарында дипломдары болса да, мамандық бойынша жұмыс табу қиындық туғызатын жастардың мәселесі өзекті. Бұл жайында жемқорлыққа қарсы департамент мамандарының есептік кездесуінде де сөз болды. Жалынды жастар қоғамдық бірлестігінің мүшелері жүргізген сауалнама нәтижесі жастардың жұмыссыз болуының бірнеше негізгі себебін анықтаған. Олардың қатарында ең жиі кездесетіндері жұмыс тәжірибесінің жоқтығы, қолдау мен таныс тамырдың болмауы сынды мәселелер. Жауапты тұлғалардың айтуынша, өткен жылдың өзінде мемлекеттік қызметке 200-ден аса жас буын өкілдері орналасқан. Алдағы уақытта да жас мамандардың жұмысқа тартылуын агенттік өз бақылауында ұстамақ. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментімен бірлесе бірнеше жұмыс атқарылды. Жатақханалар мәселесін шешуге атсалыстық. Яғни бөлмелердің студент болып табылмайтын тұлғаларға берілуіне жол бермедік. Сонымен қатар грант бөлу комиссиясының да мүшесі болдық. Сонымен қатар жемқорлыққа қарсы күрес мамандары қоғам өкілдерімен кездесу барысында өткен жылдың қорытындысын жасап, алдағы жылдың басты жоспарларымен бөлісті. Бүгінге дейін департамент қызметкерлері 12-ден аса аналитикалық жұмыс жүргізіп, автовокзалдағы билеттерді алып сатарлармен күресу, көші-қон қызметі саласындағы біршама түйткілді мәселелерге шешім қарастыру сынды ауқымды шараларды атқарған. Енді жалпы жұмыс деген өте көп. Енді өзіңіз білесіз, 18 жылы бастау алып, 19 жылда іске кіріскен үлкен жобалардың бірі ол Сарыарқа адалдық алаңы жобасы. Бұл жобаның қаншалықты маңызды екенін сіздер білесіздер, себебі елбасы өзінің соңғы жолдауында осы жемқорлықтан ода өңірлер деп аталатын тапсырманы жүзеге асыру туралы айтқан болатын. Содан бері міне осы өткен жылдың қараша айында қол қойылды. Ол жарғаға жылдың басынан бастап осы жоба жүзеге асады. Сондықтан 18 жылдан 19 жылға өтпелі бір маңызды шараның бірі осыны деп айтуға болады. Еркін форматта өткен жиын барысында кәсіпкерлердің де салмақты сауалдары ортаға салынды. Тығырыққа тірелген шағын және орта бизнес өкілдерінің түйткілді мәселелерін шешу мақсатында кәсіпкерлерді қорғау жобасы жүзеге асатындығы белгілі болды. Айгөз Тұрсынбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда жас мұғалімдер байқауы жалғасуда. Сайыс 4 кезеңнен тұрады. Бүгін жас мамандар 2-ші кезең бойынша сайысты. Шараға 29 жасқа дейінгі ұстаздар қатысуда. Қаңтарда басталған байқау қазан айында мәресіне жетеді. Жұлдыз Рахимбаева Әлихан Бөкейхан атындағы 76-ші мектепте ағылшын пәнінен сабақ береді. Жұлдыздың жасы 24-те. Мектепте қызмет атқарғанына 3 жыл болған. Жас маман өз пәнін жақсы көреді және бұған дейін де түрлі сайыстарға қатысып топ жарған. Осы сайысқа әзірлеуге келген әзірлемем ақпараттық технологияны ағылшын тілінде
қолдану арқылы ағылшын тілін үйрету атты әзірлемемді дайындап келіп отырмын. Және де бұл менің бірінші сайыстарым бір емес. Бұдан да осы үш жыл аралығында еңбек өтілінің кезінде бірінші сайыстарға сыққан болатын. Алғашқы кезеңге жас мұғалімдер өз жайындағы мәліметтер жиналған портфолиосын ұсынған. Келесі кезеңге 42 жас маман өтті. 23 мектепте өткен екінші кезеңде ұстаздар шешендік қабілеттер бойынша сайысты. Онда педагогтар аз уақытта өз пәннің технологиясын қазылар алдында көрсетіп, тәжірибелерімен бөліседі. Байқау мектепте оқытылатын негізгі пәндер бойынша ұйымдастырылуда. Осы 42 маман 5 минут уақыттың ішінде өзінің тәжірибесімен, өзінің әдістемелік қоржынымен, әдістемелік қоржынына жинақталған озық технологияларды қолдана отырып, өз жетістігімен бөліседі. Байқау қорытындысы бойынша 25-ке жуық адам үшінші кезеңге өтеді. Үшінші кезең жас мамандар өздерінің оқушыларымен ашық сабақтар көрсетілімдер өткізеді. Үшінші кезеңде сайыскерлер ашық сабақ өткізеді. Ал төртінші кезеңде мектеп ұжымының алдындағы жас мұғалімнің қабілетін сыналмақ. Шараны қала әкімдігі, қалалық білім бөлімі және қоғамдық кәсіподақ ұйымы ұйымдастыруда. Сайысқа білім бөлімінің әдіскерлері мен тәжірибелі педагогтар және ардагер ұстаздар қазылық жасады. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Сондай-ақ шаһарымызда қарлы қыс ауыл спорт ойындары мен ақ қыс қос бірдей спартакиадасы өтуде. Облыстың 9 ауданынан келген командалар қысқы спорттың 5 түрінен бақ сынайды. Президенттік көпсайыс, шаңғымен жарысу, допты және шайбалы хоккей және де конькимен жүгіру. Бұл додаға қысқы спорт түрлері бойынша 2000-ға жуық адам қатысуда. Командалар көпсайысты қысқы спорт ойындарында жүлделі орындарға таласатын болады. Қысқы спартакиаданың ашылу салтанатында құттықтау сөз Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқарманың басшысы Мирас Құттыбайға берілді. Ал спортшылардың атынан қысқы президенттік көпсайыс бойынша спорт шеберлігін үміткер Әбікен Медет ант берді. Жалпы бұл спартакиадалардың мақсаты әрине салауатты өмір салтын насихаттау, және де облысымыздың қалалар мен аудандарында осы бұқаралық спорттық жұмыстардың сапасын қадағалау болып саналады. Әрине жарыс болғаннан кейін жарыстың жеңімпаздары болады, жүлдегерлері болады. Жарыстың жеңімпаздары мен жүлдегерлеріне облыстық дене шынықтыру және спорт басқармаларының мақтау қағаздары, дипломдары, медальдар және кубоктармен марапатталатын болады. Аймағымыздың барлық қалалары мен аудандарында спартакиадаларды өткізу жақсы дәстүрге айналған. Облыстық жарысқа іріктеуден өткен 17 команда қатысып жатыр. Жарысқа 18 және одан да жоғары жастағы барлық тілек білдірушілер қатыса алады. Айта кету керек, үміткерлердің барлығы да кәсіпқой спортшылар емес. Солардың бірі Нұржан Балмұханов, Жезқазған қаласының намысын қорғауға келген. Негізгі мамандығы теміржол жылжымалы құрамдарын пайдалану және жөндеу. Хоккейге қызығушылығы кішкентай кезінен бар екенін айтады. Ал облыстық жарысқа алғашқы рет қатысып отыр. Сатпаев деген командада ойнаймын. Мен командада защитникпін. Яғни вратардың қасында жүрем, вратарды қорғап. Бұл хоккей мен хоббим. Өзім айналасам, сабақтан кейін. Спартакиада салауатты өмір салтына қызығушылық танытатындарға тек жоғарғы нәтижелер көрсетіп қана қоймай, денсаулықты нығайтуға, әрі қарай сергектікпен қуат алуға мүмкіндік береді. Үздік спорттық қала мен ауылдың қысқы жарыс қорытындысы 23 ақпан Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде анықталады. Гүлназ Амангелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.